Баршаңызға сәлем, сіздермен Қадырбек Сағыныш. Бүгін өзімнің каналымда өте дәмді сметаниктің жасалу жолымен бөліскім келеді. Жасалу жолы да оңай. Ендеше осы видеоны соңына дейін қарап, егер ұнаса лайк басып, пікірлеріңізді қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Алдымен қамырын дайындаймыз. Ол үшін бізге міндетті түрде ұнды електен өткізіп алуымыз қажет. Қопсытқыш қосамыз, жақсылап араластырамыз және де бөлме температурасындағы сары майды салып, жақсылап тұрып үгітеміз. Ұн мен сары майды жақсылап араластырып үгітіп алдық. Енді қант қосып тағы да араластырамыз. Кейін бір жұмыртқа қосып жұмсақ қамыр илейміз. Дайын болған қамырды 15 минутқа тоңазытқышқа сала тұрамын. Осы аралықта начинкасын дайындаймыз. Ол үшін бізге дүкен қаймағы қажет болады. Майлылығы міндетті түрде 20%-дан жоғары болғаны абзал. Және де қант қосамыз, 3 жұмыртқа қосамыз. Осы қоспаны шанышқының немесе венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Осымен начинкасы дайын болады. Дайын болған қамырымызды табамызға орналастырамыз. Менің табамның диаметрі 26 см. Және де міндетті түрде пергамент қағазын қолдануды ұмытпаңыздар. Сол кезде сіздің пирогыңыз оңай алынатын болады. Видеодағыдай қамырды табаның барлық жеріне жеткізіп, орналастырып шығамыз. Жан жағын сәл 1-2 см биік етіп жасауды ұмытпаңыздар. Қамырды осылай әдемілеп орналастырып алдым. Енді үстіне начинкамызды құямыз. Құяр алдын тағы бір рет араластырып алғандарыңыз жөн. Пирогтың жан жағын видеодағыдай шанышқымен тегістеп шығамыз. Сол кезде бір келкі әдемі болып пісетін болады. Және де мен пирогқа қатырылған жидектер қосамын. Ол менде клубника. Сіз еш нәрсе қоспасаңыз да болады. Немесе өзіңізде қолда бар жидекті қолдансаңыз да болады. Осы пирогымызды қызып тұрған пешке 180 градусқа 35-40 минутқа пісіріп аламыз. Пирог дайын болғаннан кейін міндетті түрде суытып аламыз. Содан кейін ғана формадан босатамыз. Сметаникті дәл осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Өте оңай жасалады, өздеріңіз көріп отырғандай. Әрі дәмі өте ерекше болып шығады. Егер видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Апта сайын дәмді рецепттармен бөлісемін.